Қоғамның барлық таптарының құқықтың мәдениетін арттыру маңызды. Осы мақсатта Қазақстандағы адам құқықтарын қорғаудың ұлттық және халықаралық тетіктері Қазақстан Республикасындағы адам саудасына қарсы іс-қимылдың өзекті мәселелері тақырыбында семинар-тренинг өтті. Семинарда ел аумағында тұрақты немесе уақытша тұрып жатқан тұрғындардың құқығын қорғау жайы талқыланды. Азаматтық, еңбек, әлеуметтік, экономикалық және мәдени құқықтар мәселесі түсіндірілді. Тыңдаушыларға заңгерлік, медициналық және психологиялық көмекті алуда қандай қағидаларға сүйену қажеттігі тапсырылды. Сондай-ақ білім және әлеуметтік көмек алуда конституциялық құқықтарды пайдалану маңызды. Жиын барысында қатысушылар адам құқығын қорғау мен көтермелеу саласындағы жұмыс тәжірибесімен өзара алмасып, сарапшылар туындаған сауалдарға жауап берді. Адам саудасы, адам құқықтарын бұзудың ең осал, ең жаман түрлерінің бірі. Халықаралық еңбек ұйымының есептеуінше жылына тек қана мәжбүрлі еңбектен түсетін табыстың көлемі 150 миллиард доллардан асып түседі екен. Адам саудасының құрбандары еңбекпен қанау жолдар, зорлық-зомбылықтан туындаған содан жапа шеккен адамдарға мемлекет өңірлердің барлық орталықтарында дағдарыс орталықтары арқылы немесе мамандандырылған үкіметтік емес ұйымдар арқылы арнайы әлеуметтік қызмет көрсетеді. Сондықтан бірлесіп жұмыс істеген жағдайда біз бұл қылмыстың жолын нақты кесуге болады, немесе мейлінше азайтуға болады.